Өңіңде мына ойран. Есіңде ме, Мадрид? Бала қаны. Баламасын сен тапқан бала қаны. Ақыл сұрап Чили тұр. Ақын сенен шие-шие қан болып алақаны. Өмір бойғы арманың, тілегіңнің бақ өртеніп барады гүл еліңнің майданында азаттық ақау шалған, қалғанын бер халқыңа жүрегіңнің. Түсінемін сені мен, бауырласым. Сен ауырсаң, ел үшін ауырғасың. Айтар сөзін айтсын да өлсін ақын. Ақындардың отаны ауырмасын. Соңғы жыра ақынның жазылғасын, дамылдасын қара жер, қабылдасын. Отан, отан, отаны ауырмасын. Ойран болса егерде жер бетінде, ол алдымен ақынның келбетінде. Жер жарасын болар ау жөндетуге, ақын жанын болмайды емдетуге. Кесіл ақын күйзелдің сен де түнде. Сызат алған жүрегің, дәрменің жоқ, соңғы жырмен халқыңды тербетуге. Әлсіз жүрек, әйнектен қарайды ақын. Өмір, өлім, арасы қалай жақын. Терезенің алдында Чили тұрды. Қалай халің, Пабло, қалай халің? Қалайда біз жеңеміз, қарайлы ақын. Қауқарсыз қол қаламға қарманады. Қайран жүрек қайтеді, қалмады әлі. О, Чили, деді дағы соңғы жырын әлсіреп, әзер-әзер жалғады әрі. О, Чили, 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 күн шуағы. Соңғы жырын жазбақ боп тыншымады, қайран жүрек қапаста тұншығады. Чили, шуақ, шуағым, деді дағы, бір сәтте кетті сөніп жыр шуағы. Сапарын соныменен тәмамдады. Ұлы ақын мынау ұлы замандағы, күйзеліп, күңіреніп тұрып алды көшесі Сантьяго алаңдары. Табытының үстінен оқ борады. Ақынның тіршіліктен жоқ хабары, әйтеуір әйнегінен от жанады. Жүрмекен өлі ақынды соттағалы. Әлі де үйін тору тоқтамады. 27 қаңтар 1974 жыл.